Мына жаға ТикТок көріп отырып, мына Шерхан Пірназар деген бауырымның бір видеосын көріп қалдым да, Елдос Сметовтің тойында жүрген. Актер жігіт қой өзі, сериалдарын көріп тұрамын былай, молодец, жақсы ойнайды. Соны жаңа Елдос Сметовтің тойында дейтін, ол не той екенін білмеймін енді, тойымыз таусылмасын. Соны кока кола мен отжимание жасай алмай жатыр. Мына Шерхан андай бандит болып бір сериалдарында ойнайды ғой, андай физически мощный болу керек қой негізі. Кока кола мен отжимание жасай алмай жатыр, тамада жасатып жатыр ғой. Ойбу, мынау Шерхан бауырым ұят болып қалыпты мынау сәл сәл енді. Ничего, ничего, давай, кән, кән, абырой бар ғой дейді, істесеші дейді. Кән, кән, давай. Ой, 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 кән, былай үстінен көр дейді онда. Ой, былай да болмады. Короче, енді менің ойымша, жас жігіт сияқты, иә? Иә, жас. Бір жасы бір 30 нар жағы, бер жағы, енді бізден бір 7-8 жас кішілеу. Соны айтайын деп жатқаным, Шерхан бауырым, жаным, әшейін Мұхит ағайыңыз алдына кел. Мынау саған арнайы жаңа ерінбей магазинге барып төрт кола алдым. Литровый, жаңа сен отжимание жасап отқан литровый кола екеу, сосын 0,5-тен екеу алдым. Енді біздің жасымыз енді 37, 38, бір екі жылда 40-қа да келіп қаламыз ғой. Өміріңді өзгертетін уақыт келді, бауырым, саған арналады осы видеодан кейін. Енді Шерханды өзім танымаймын, бірақ болашақта танысамыз деп ойлаймын, иншалла, құдай қаласа. Мына литровый кола, жаңа сен істеп жатқан, бұны былай қоямыз да, кәдімгі. Бісміллә. Опа. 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 Енді жаңа үстінен де көрейік, иә, үстінен де жасатып жатыр еді. Мына уақыт кішкене тез тез істейін деп жатырмын, үстінен де істеп бердім саған. Енді кішкене қиындау қылып 0,5-ті да саған қосып жіберейін, иә, бауырым. Міне, атайын кока колаға реклама болып кетті ғой. Әне, жаңа алдымен, иә, алдымен. Алдымен істедім, енді қолыңды мына алдына қой, арты ма өзі? Арты. Арты. Енді алдынан қойып істеп берейін саған, иә, міне. Мұхит ағайынның мастер классы. Былай да, былай да жасап берейін да. И тағы бір. Тамада үшін. Ана тамада жақсы тамада негізі. Шерхан, иә? Шерхан. Шерхан Пірназар, иә? Бауырым, жаным, әшейін өнеріңе тәнтімін. Сенімен жеке таныс емеспін. Өнерің алға баса берсін. Сәттілік тілеймін. Молодец, спортпен айналыс. Бірақ осындай отжимание жасадым десе, Мұхит ағайын залына кел. Астанаға келіп жатсаң, міндетті түрде кел. Бірге жаттығу жасайық. Танысамыз, Алла қаласа, деген сияқты. Өміріңді өзгертетін уақыт келді. Осы видеодағы отжиманиеден кейін саған. Дұрыс па? Дұрыс. Спортпен болыңдар. Қара көрейін.